Біз қазір Камытамағы районының Лабач тауы янында берді бүгін ертенгі 10-ші артыдам ұшқыш жерге келіп түшіп, яна башлаған. Қазір әлігі ұрын тосма білен әйләндіріп алынған, бізні яқын кетермейлер, әмі енді шушыннан ұқ ұшқышының детальләрі пысқып ятуын көрірге бола. Урташа 150 квадрат метр майданға от қапқан, бек зор жер янып күлге еленген. Сыдырылған ізлерге қорасан, үшкішінің башта жерге бәріліп, үләннен шуып барған болуы мүмкін. Шушы тереде ешевшілер бүгін ертен самолетның жерге яқын ұшқанын көрген, шортлау таушы ішітілмеген. Очень низко. Ол самолет күн сайын ертеден кешке 8-ге қадар гіл юрт үстілерінден ұша бик қорқыта, әқанаты шымда түбеге, тау бетіне ләксе деп гіл бұршылайдым. Ел еткен вақытта ғымырың үзілсін енді. Ирім бұ күннерді түбе еба, ол ұшқышны көрген бір шит тауышта ешітілмеді дей. Кенет түтінгіне көтеріле башлаған, көресің ұшып барғанда кесек күне түшіп кеткен. Самолетта 4 кіші отырған, бір ұшушы, 3 кішілік ғойлы үшін экскурсия өткерген болам. Олардың Воронеждан болуы ықтимал. Пилот әні кіші білен бола шында ұғыля. Қазір олардың күлге әйленген гәуделеріне экспертизі өсі ешақлар. 48 яшлік ғойлы башлығы исән қолам. Оны шында ұқы район қастақынасына алып кетелер. Аяқ қолары сынған, өпкесіне зиян келген. 9:35-те станция скорой помощи вызов поступил самолет ялып түшкен деп. Біздің бригада сразу шығып кетті. И бардылар, анда пострадавший біреу уже янда ята тұрған болған, апшығып қойғандар, хамында поступайды, состояниесі ауыр еді. Травматический шок 3 степени. Күннің 2-ші жартысында оны вертолет білен Қазанға алып кеттілер. Түп сұрау ғойлесі білен бір ұшқышта отырған келіш, ол неші кесен қолған. Білгішлер форасы бойынша ұшқыш жерге бәрілгәш, оны алып ұрғытқан бұлырға мүмкін. Олғы ретте пилот янында отыруы иқтимал. Бұл ұшқышларыны Литай Снами ұйышмасы оздыра тұрған болам. Біз бүгін оларға шолтыратып қорадық. Просто напишите, я вечером хорошо. Ну или сейчас напишите, я вечером посмотрю, кто занят. Другие вопросы. Сайтларындағы мәлімет бойынша ұйышма Камытамағы районында бірнеше маршрут бойынша экскурсия ұйыштырған. Кадрлардан көрінгенше, олар шыннан да жерге тауларға яқыныша. Мұнды экстремал ел 9000-нен алып 29000-ге қадар тұрған. Тағын 1000-ге ұшқыш білен өзің идер етіп қарай аласың. Мұны жерлі халықтар асылай. Социал шілтерлерде де бұл хақта жазалар. Хәтті болар идер еткен видеолар бар. Бұл ұшырақта иминлік тәләпләрі неше көтелі? Біз ұшырышларды ұйыштырушыдан сұрадық. Самолет был технически исправен. Ұшқыш түзігі үйде пассажирлар отырғанша пилот өздігіне самолетті ашып барысында текшіріп шыққан. Бүгін хауа тұрышы да ұшыш үшін яраклы, ұшышуға 41 яш еді, 10 елден артық инструктор болып ішілей, 2000 сағаттан артық ұшыш тәжірибесі бар. Районда ескертулерінше бұл қызыл ұшқышта бірнеше ел қызмет көрсетелер, ол Камытамағына туристларыны жәліп етуінің бір ұсулы болған. Хотелось бы, чтобы развивалась авиация. Районда авиация туризмы жайылуын тілейбіз, әмі бірінші орында кішілерінің именлігі тұрырға тиеш. Именлік тәләпләрі өтелмей екен фажиғаны күтті тұр. Ұшышылар регламент бойынша алып барыларға тиеш, келешекте бұл мәселенің өтелішін күшейту өнелішінде ішлейшек біз. Қазір фажиғаның себеплерін ашықлайлар текшіру комитеті хауа транспортының именлік қағидаларын өтемеу мәддесі бойынша жинет шық ұзғатты. Транспорт прокуратурасы ұшышылар именлігі турындағы федерал законның өтелішін текшіре. Біздің білгішлер жинет шының қоралуы хам оның нәтижесін контролді тұта. Борысы Иділ бойы транспорт прокуроры күзетуінде башқарыла. Текшіруіне дәулет ара авиация комитеті білгішлері алып барашақ, жауаплы затларының қуанын бұзуы ашықланса, 7 илға қадар еріктен мәхрум етілерге мүмкіннер. Камытамағы районынан Рүзәл Шарипов, Рәмзі Ғарипов, Яңғы Ғасыр каналы.